Мына сабақты да осы орындап бітті ме, болды, сөндірейінші. Все. Мына 90-ға да каникул болады, сабақ береді ше. 9-да ешкім жоқ, ұйқым келіп жатыр, таңертең ерте тұрдым. Осы қар етті ғой, базар. Нифига себе. Айтпақшы, кеше машинамды ағып келдім. Терезесі бұзылған, мал болған, багажник ашылмай қалған, соның бәрін әдемі болып жөндеген. Айтпақшы, ананы да істедік, Нұрконның несін, статуясын. Айтпақшы, мен жұмысқа барып келейінші, полиция. Жұмыс негізі, достар, мына видео кезде айтпақшы, хейо, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Қызырәли. Короче, достар, сіздер, яғни мен бір видео салғанмын, бірақ ол видео ошибка беріп істемей тұр. Қараңыздар, мынаны түрме салдым. Әзірше ешкім жоқ бұл түрмеде. Мына жұмыс, әзір ешкім келген жоқ жұмысқа. Енді сол мына Нұркон скині магазинді мынау енді істеледі огородтар. Магазинге барып. Али бергеш. Уф, не болды? Мынаны көрдің бе? Не болды мынау? Мына жерде көріп тұрсың ғой. Көріп тұрмын мен. Ей, тоқта. Сендер, сендер бара беріңдер. Мен кіріп көрейін, сосын ішінде не бар екенін айтамын, е? Давай, давай, сөйтші. Сендер тарай беріңдер. Ашып көрейін. Тоқта, мынау ашылмай жатыр, ей. Еще мына кілтпен ғой, ё-моё. Базар жоқ, қатты не істеп қойған екен. Мынаны қалай ашуға болады? Тоқта. Қандай зат? Е, қол балшық балшық болды. Тоқта, ашып көрейінші. Си, си. Осы же мынау ашылады ғой. Опа-на. Бәсе, мынау неге десем? Опа. Ема. Мына жерде шошқа не тұр ғой? Ема. Картоптар. Мынаны көрс. Е, мынау. Мына жерде ұрлықшы тұрған ба, не істеген? Ема. Е, тоқта. Ойбай. Сен ұры. Ей, қумаңдар, ұры емеспін мен, осы ауылдың тұрғынымын. Сонда қалай? Сонда қалай дегенде, просто мен мына жерге кіргенмін. Сосын ешкім жоқ болды. Не? Е, шын айтамын. Е, айтпақшы, сен ана жерде статуяң тұр, иә, иә, иә. Ана полицейский нені де салған мен. Біз солардың новый несіміз ғой. Жұмыскері. Енді бұл жерде просто ұрлықшылар келіп, мына көріп тұрсың ғой. Иә, көріп тұрмын. Сол ақша алтындарын ұрлаған. И сосын қашып кеткен. Осы жерде 5 күн тұрған, 5 күндей, походу, қателеспесем. А, сондай ма? Иә, енді. Сен көрдің ба негізі ол ұрлықшыны? Жоқ. Негізі көрсем айтамын, бірақ көрмедім. Ладно, давай кеттік. Құрсын. Мына біз өзіміз іздестіре береміз отпечаток пальца. Сен ұстаған жоқсың ба аналарды? Жоқ, ұстаған жоқпын. Онда біз отпечатка пальца іздей береміз. Сен өзің кете бере ма? Иә, иә. Давай, бар, кел, бар, бара бер. Ема. Не болып кетті ей өмір? Кетті. Құрсын мынандайдан. Үйге барып жатқан жақсы болшы. Барып. Үйде жата бердім. Ондай барып видео түсіріп тастайыншы лучше, қарным ашып кетті. Бір нәрсе алайыншы. Кеше бургер алыпты. Кеше Назар келіп еді. Соған 2 бургер алып едім. Кетіп қалды ғой обедте. Кеттім мен. Әзірге. Видео монтаж жасайын қазір. Қазір видеоны флешканы алып бүйтіп. Айтпақшы, достар, осымен видео аяқталатын болады. Сіздермен бірге мен, Қызыр Али. Короче, сау саламат болыңдар, давайте. Тездетіп салып тастамасам. Шеш, қорқып жатырмын что-то.